Әдебиеттік оқу сабағында бүгінгі сабақтың тақырыбы менің оқулықтарым. Бүгінгі сабақта біздер берілген тапсырмаларды орындап, өлеңнің негізгі ойын анықтаймыз және тақырыпқа байланысты берілген кестемен жұмыс жасау, өлең жолдарындағы ақынның ойын жалғастырамыз. Ең бірінші кітаптағы нақыл сөзді есімізге сақтап, оның мағынасын ашайық. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Яғни бұл жерде кітап ол біздің білімді болуымыз үшін кітапты көп оқып, ол кітапты оқығаннан кейін оқыған білімімізді іске асыратын болсақ, онда біздің өмірімізде барлығы жарық, ашық екенін білдіреді. Кітаптағы берілген оқулық өлеңін оқып жаттап аламыз. Саған білім жемісін оқулығың береді. Талай адам сол үшін маңдай терін төгеді. Оқулықты құрметте, күтіп ұста кірлетпе, кішілерге табыс ет, дақ түсірмей бір бетке. Балалар, оқулық дегеніміз бұл біздің кітабымыз. Мектептен берілген сендерге пән кітаптары, олар оқулық деп аталады. Яғни оқуға арналған кітаптар. Бұл өлеңнің авторы Несіпбек Айтып. Несіпбек Айтып Тарбағатай аймағында туған ақын, көптеген өлең жырлары мен бөрі тостаған, құлан ойнақ атты тағы да басқа көптеген кітаптардың авторы. Балалар, енді сендерге тапсырма: мектепте қандай пәндерді оқисыңдар? Яғни әдебиеттік оқу, дүниетану, жаратылыстану, математика сияқты көптеген пәндерді оқисыңдар. Соның ішінде әдебиеттік оқулығына зер салып, мына кестені дәптерге толтырамыз. Басқа оқулықтарыңды да алып қарап, бос уақытында осы кестені жалғастырып толтырамыз. Мысалы, оқулықтың аты әдебиеттік оқу. Одан кейін оқулық авторының аты жөні. Ол кітаптың соңында немесе басында болады. Бейдана Тұрсынханқызы Қабатай. Ол қандай баспадан шыққан? Алматы Ата-мұра баспасы 2017 жыл. Оның редакторы Жұмабай Қайранбай және Ақмарал Ноғайбаева. Енді балалар, келесі математика немесе дүниетану, жаратылыстану сияқты басқа да пәндік кітаптарыңызды қарап, осылай осы кестені жалғастырып толтырамыз. Және мына өлең жолдарындағы ақынның ойын жалғастырып көр. Талай адам сол үшін маңдай терін төгеді. Олар кімдер? Балалар, тапсырманы орындап болғаннан кейін өзіміздің күнделікті пәндік оқулық кітаптарымызды күтіп ұстап, олардың келесі жылы басқа оқушыларға берілетінін ескереміз. Оқулықты күтіп ұстаймыз. Сабағымыз аяқталды. Өлеңді жаттап маған жібереміз.